Бес жігіттің ең кішісі 20 жаста болса, ал үлкені 23-те. Олар соттың үкімін көздеріне жас алып тыңдады. Профессордың үйіне топтасып ұрлыққа түскендердің үшеуі 11 жылға бас бостандықтардан айырылды. Ұрланған ақының біраз бөлігін қайтарған Мадьяр Алтынбеков 10 жылға сотталды. Ал Данияр Ардықанов осы қылмысты жасамас бұрын басқа тонау дерегі бойынша артылған жазасы бар екендігі ескерілді. Ол енді өмірінің 13 жылын темір торда өткізетін болды. Сотталғандар үйден өптеп кеткен 23 миллион теңгеден астам ақшаны енді бірігіп төлейді, өйткені олар теңдей бөліскен. Азаматтық талапкер Смағұловтың, азаматтық жауапкерлер Палманов, Стаубаев, Қосыбаев және Ардықанов және Алтынбекке материалдық және моральдық зиянды өндіру туралы талап арызы ішінара қанағаттандырылсын. Азаматтық жауапкер Алтынбектен, азаматтық талапкер Смағұловтың пайдасына материалдық зиян 821.228 теңге өндірілсін. Азаматтық жауапкерлер Палманов, Қыстаубаев, Қосыбаев және Әбдіхановтан, азаматтық талапкер Смағұловтың пайдасына материалдық зиян 13.194.624 теңге ортақ тәртіппен өндірілсін. Одан бөлек моральдық шығын есебінде сот жәбірленушіге әрқайсынан 500 мың теңгеден өндіріп бермек. Мұндай шешімге профессор Ағыбай Смағұлов пен оның жары қанағаттанды. Айтуларынша бұл ақшаны олар әупірімдеп 34 жастағы зағип болын емдетуге жинапты. Сондықтан жаза әділ берілді дейді. Келісімінде ризамында. Бұл сот процесі 6 айға созылған, бүгін мәресіне жетті. Соттың уәкіммен біз толық келсеміз, атақты фильм бір герой айтушы еді ғой, вор должен сидеть в тюрьме, это свершилось. Я думаю, это будет большим уроком для молодежи. Ал профессордың үйін тонаған 5 жігіттің ата-анасы ауыр жаза тағайындалды деп отыр. Өйткені олар жәбірленушіге тек орташа деңгейде жарақат келтірді дейді. Ұрланған ақшаны да толықтай қайтарудан да қашпадық дегенді алға тартады. Айтуларынша осыған дейін Ағыбай Смағұловтың алдынан өтіп, жағдайларын түсіндірген. Тек профессор шатақ шығарған ұлдарымызға кешірім бермеді дейді. Оған қоса әсте тағы бір адамның да жауап беруі керек деп отыр. Ол балалар өздері айдалада бәрі көріп отырса, Алматы облысының балалары біразы, ол ақшаның қайда жатқанын қайдан біледі. Жаңағы наводчигін балалар айтпай қойды. Сот отырысында жаңа ауыр жазасын арқалап отыр. Біз оған келіспейміз. Атана жаңағы Смағұлов Ағыбайдың алдынан бір демалыстан кейін, балалар ұсталғаннан кейін бір демалыстан кейін барып кешірім сұрадық, аяғына да жығылдық. Жаңағы ақшасының жартысын балалар ұстамаған ақшасының жартысын 25 мың долларын қайтарып бердік. Кешірім бермейді енді мына 11 жыл деген сұмдық қой енді. Не деймін енді, балаларды босатсын деймін енді. Кешірім сұрап бардық қой біз енді. Адам өлсе де кешірім беріп жатыр ғой. Өлген жоқ қой ешкім. Бәрі сап-сау. Конечно, ауыр, даже бір жылдығы ауыр. Қайтарамыз дедік, погашение жасап береміз дедік, оған да келіспей қойды. Соттың үкімі 15 күннен кейін күшіне енеді, оған дейін жазаға келіспегендер қайта апелляциялық шағым түсіре алады. Жадыра Омаржан, Валерий Таубалдиев, Рашид Шкаралиев, Алматы телеарнасы.